Ақтөбе облысында шұрық тесік жолдарға жауапты 60-тан астам шенеунік жазаға тартылды. Енді олардың әр қайсысы бюджетке 120 мың теңгедей айыппұл төлеуі тиіс. Әкімшілік полиция басқармасындағылар жол қауіпсіздігіне қатысты аймақта тексеру жүргізген. Трассаның бойындағы ой шұңқырды, асфальттағы жарықтарды санап шығыпты. Қадағалап жүріп 250-ден аса ақау тапқан. Тақтайдай тегіс болмаса да, жолдың шұрық тесігін жамауға жарамаған аудан мен ауылдың 20 әкімі, автомобиль жолдары басқармасы мен бөлімдерінің 7 басшысы, жолға жауапты әкімдіктің өзге де мамандары әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Енді сол жолды жақын арада жөнге келтірмесе, екінші қайтар әрқайсысына салынар айыппұл көлемі миллион теңгеден асады. Ал Ақтөбе облысының жолын жөндеуге және жаңадан салуға қазынадан биыл 32 миллиард теңге бөлінген. Қыруар ақшаға қарық қылып тас төсеп жатқандары шамал деп налайды көлік жүргізушілері. Жол жүрісіне қауіп төндіріп отқан бұл жолдағы шұңқырлар пайда болуы. Сол шұңқырларды айдалып өтем деп қарсылық бетке шығып кетуі мүмкін. Сол себептен біздер осында уақытында тексеріп, осына ұйғарымдар беріп, айыппұлдар салып отырмыз.